Қазақстанның экономикасы пандемиялық дағдарыстан кейін жылдам ешшейіп тұрақты өсу жолына түсті. Бұл туралы үкімет басшысы Асқар Мамин айтты. Жалпы ішкі өнім 0,7% артқан. Өңдеу өнеркәсібіндегі өсім 4 айдың қорытындысы бойынша 7,7%-ға жеткен. Бұл соңғы 10 жылдағы рекордтық көрсеткіш. Жыл басынан бері республикалық бюджетке 2 триллионға жуық қаржы түсіп, жоспар 117%-ға орындалды. Ал бөлінген қаржыны уақытылы игере алмаған өңірлер мен министрліктерге ескерту жасалды. Жыл басынан бері экономиканың барлық секторында өсім байқалады. Үкімет басшысы экономикалық өсімді бәсеңдетпей, азық-түлік бағасын тұрақтандыруды ерекше назарда ұстауды тапсырды. Экономикалық өсімі пандемия тежеуі, сондай-ақ елдің жеке секторы мен өндірістік әлеуетін қолдау жөніндегі шараларды іске асыру тиімділігінің маңызды индикаторы болып табылады. Экономиканың осы қарқын алдағы айларда сақтап, оны ұлғайту маңызды.